Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Солтүстік Қазақстан облысы мәслихатының депутаты, өздеріңізге мәлім, өздерің барып қойылымдарын көріп жүрген Сәбит Мұқанов атындағы Сазы драма театрының директоры Біржан Жалғасбаев, Нұрмаханұлы ағаларың келіп отыр. Бүгінгі әңгіме барысында өздеріңді қызықтырған сұрақтар болатын болса, жалпы өнерге қатысты қандай қызығып жүрген балалар болатын болса, өздерінің сұрақтарыңды қойып, жалпы осындай ірі тұлға болуына себепкер болған өміріндегі түрлі кездескен қиындықтарды қалай жеңгендігі туралы білгілерің келсе, қазіргі әңгіме барысында соны анықтап көреміз. Рахмет, қайырлы күн, құрметті оқушылар, достар. Өте қуаныштым бүгін осындай Назарбаев зияткерлік мектебіне кездесуге шақырып, кездесуге осылай мүмкіншілік алғаныма. Енді осы мектепте мен жалпы 3-ші рет болып тұрмын. Керемет, әрі келген сайын осы мектептің ішіндегі атмосфера жалпы керемет бір әдемі, сондай бір рух беріп тұратын, жастық жалын, керемет бір әсерлі жастардың бір-бірімен араласуы, бір-бірімен керемет топтасуы өте әсер қалдырады. Сондықтан көп рахмет, көргеніме қуаныштымын. Әңгімеміз жаңағы сіздер көрермен, сахнадағы бір әртіс адам сияқты бөлініп қалмайық. Ортамызда көпір болмасын. Өйткені біз әрдайым театрал болғаннан кейін мен әрқашан айтам, бізде 3 компонент бар. Біреу сахнадағы сенің партнерің, біреу, екі адам, 3-ші партнерің сенің көрермен. То есть көрерменмен әрқашан контакт болу керек. Біз екеуміздің өміріміз, сіздер сенулеріңіз керек сахнадағы. Сонда шынайылық болады, сонда сіздер әсер аласыздар, сонда ол есте қалады. Есте қалған нәрсе бүгінгі күн ертеңгі тарих болып қалады. Сондықтан бүгінгі күніміз мүмкін ертең бір үлкен тарих болатын шығар. Жақсы әңгіме болсын. Мен біріншіде кешірім өтінемін. Бүгін менің досым, курстасым, киноактер Нұржан Садыбеков деген азамат болу керек еді. Кеше ол мастер-класс өткізіп, бүгін аяқ асты съемкаға шақыру күтіп отырған. Сол локация дейді ғой, түсіретін алаңда съемочный группалар дайын болғаннан кейін бүгін жаңа ғана пойызбен жол жүріп кетті. Сондықтан сол азамат үшін кешірім өтінемін. Әлде де осы қалаға келеді деп ойлаймын. Сонда міндетті түрде кездесесіздер. Екіншіден, өнерге келу жол деген, өнерге келем деп армандаған жоқ едім. Бірақ бала кезімде өзім мынау Байқоңыр қаласы, Ғарыш айлағы, сол жерде туып өскеннен кейін, ол жердің Сырдарияның бойында бала кезде біз шөп ұратынбыз малға. Сонда әкем марқұм балық аулаған жақсы көретін. Мен кішкентай кезімде сол бір 6-7 жасар, 8 жасар кезімде тәтті ұйқыда жатқан кезде таңғы сағат сол жаздың күндері 5-4-те оятып алып, тұрғым келмей, барғым келмей, соны мені мотоцикліне отырғызып алып, соны алып кететін Сырдарияның бойына. Сол жаққа келіп, ары қарай мен ұйқым жалғастырамын. Сосын ұйқым қанған кезде обедке жақын уақытта тұрам. Сонда анау дала, Сырдарияның бойында, үлкен жазық даланың бойында ән салып, өзімен өзім біреумен сөйлесіп, даламен, шөппен, желмен, сондай жақсы көретім. Бірақ сол өнер жолына барам мен міндетті түрде деп ойлаған емеспін. Кейін 9-шы класты бітіріп, мен медик болғым келді. Сол 9-шы сыныпты бітіріп, бізде Байқоңырда медучилище бар еді, сонда түсуге барып, мені әдейі құлатып жіберді. Биологиядан 4 алдым, диктантты, мен диктант қазақ әдебиетінен, қазақ тілінен өте жақсы оқыдым. Диктантты қатесіз жазғанның өзінде маған 2 қойыпты. Мен результатын білуге барсам. Мектеп директоры айтты, егер сен медучилищеге түсе алмай қалсаң, міндетті түрде мектепке қайтып кел. 10-11 сыныпты жалғастыр деп. Мен баруға намыстанып, профтехучилище деген бар, ПТУ. Сонда ағаш шебері, әйнекші деген мамандыққа түсіп кеттім училищеге. Соны 1 жыл оқып бітірдім. Содан кейін ол оқу маған аз болды. Автокөлік, автослесарь деген мамандықты 2 жыл алып, 96 жылы. Бір
курстас достарымыз айтты, Біржан, сен енді біз колледжді бітіріп, училищені бітіріп жатырмыз, енді сен қайда барасың, арманың не деп. Сонда мүмкін Алла тағала менің аузыма салды ма, мен музыкальный институтқа барам, Алматыға деді. Бірақ онда институт бар ма, жоқ па, мен білген жоқпын. Бірақ сол арман, сол ой мені Алматыға алып келді. 96 жылы Алматыға алып келді. Мен әнді жақсы айттым. Сол әнді жақсы айтқаннан кейін эстрада әншісі болуға менен кейінгі курс Сәкен Майғазиновтардың курсы болды. Мен бірінші курс болып түстім. Олар ол кезде РЦК-да оқып жүрді Алматыда. Жас үлкен болса да, ол колледжден кейін келді. Сосын мен мұғалімім айтты, Біржан, мүмкін сен эстрада әншісі емес, театр актері болсаң қалай болады? Сен театр актері болсаң, сен үш нәрсе ұтасың. То есть сахнада рөл ойнайсың, әншілігің жүреді қатар, онымен қатар жүргізушілік қабілетте сенде болады деп. Сон биыл 100 жылдығы тойланып, ЮНЕСКО деңгейінде тойланып жатқан Әмина Өмірзақова деген үлкен аңыз әжелеріңіз бар, апаларыңыз бар. Сол кісінің баласы Талас Өмірзақов мені актерлық шеберлікке алып келді. Сол бірінші алғашқы этюдтан бастап мен сол актерлық профессияға қызықтым. Сөйтіп актерлық шеберлік несіне сыныбына түсіп, сол 4 жыл актерлықта бітіріп, осында жолдамамен целевой направление дейді бір курс болып 99 жылы елбасының жарлығымен, облыс әкімінің сол кездегі қолдауымен Қазақ театры Петропавлда ашылады, соған бір курсты жіберуіміз керек деді. Сонда сол таңдау біздің курсқа түсті. 22 бала, 3 ұстазымыз бенен педагог, режиссер барлығымыз осы театрға келіп жұмысты бастап кеттік. Ең алғашқы біздің жұмыс істеген орнымыз Погодин театрындағы театрдың ішінде жарты жыл қызмет жасадық сонда. Міне сондай әдемі күндеріміз басталып кетті актерлық. Мен ешқандай өкінбеймін. Енді жаңағы сол актерлықтан бүгінгі дәрежеге қалай жетті дегенде соншалықты мен енді қызығатындай дәреже емес бүгінгі директорлық. Өйткені 2000 жылдан 2005-ке шейін актер болдым, 2005-тен 2013-ке дейін көркемдік жетекші болдым театрдың, 2014-тен бастап директор болдым. Бірақ менің ойналмаған қаншама рөлдерімді ойласам, сахнаны ойласам, қазір енді шынында да сахнаны қатты сағынып жүрген кезім дәл осы кез. Ал директор деген енді ол өмірлік мен үшін не емес, профессия емес, ол міндет. Қазіргі мен уақытша атқарып жатқан міндетім. Мен 1 жыл болармын, мен өзім ұжымыма да айтып, жігіттер, қыздар, мен сендердің орталарыңа қайтып келуім мүмкін бір күні актер болып. Сондықтан мен мына жерде отыра береді деп ойламаңыздар, директор болып. Басқа біреу келуі мүмкін, мен сіздердің орталарыңызға актер болып келуім бек мүмкін деп айтқам. Мүмкін ол күнде болуы мүмкін. Сондықтан мен ең алдымен мәслихаттың депутаты емес, директор емес, мен актермын. Күнсұлу Шаяхметова деген актриса бар. Осында Есіл ауданы Тауағаш деген елді мекеннің қызы, менің досым өнердегі. Қазір Алматыда Әуезов атындағы, Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық мемлекеттік қазақ драма театрының актрисасы, киноактриса, дубляждың королевасы, қаншама фильмдерде, сериалдарда дубляж жасайды. Сол қызбен ең алғаш танысқам. Ол бірінші курсты бітіріп жатыр 96 жылы. Мен енді абитуриент болып түсуге келдім Алматыға. Сон мен бір дос қызым таныстырдым. Менің комнатамда бірге тұрамыз, Апшейтада. Күнсұлу Петропавлдың қызы. Сосын мен сұрадым, Петропавл қайда дедім. Сосын ол солтүстік Қазақстан. Оған қандай пойыз барады дедім. 16-шы пойыз барады деді. Тыңдаңыздар жол заматтар. Нөмір 16-шы Алматы Петропавл пойызы бірінші жолдан жүргелі тұр. Сақ болыңыздар, вагондар саны басынан саналады. Десем, ол жыла жіберді жаңа Күнсұлу. Жыла жіберді, ауылды сағындым деп. Сосын қой жылама, неге барайын деп жатсың ғой каникулға деп. Сонда айтам ғой өзім қазір тағдыр деймін. Сол пойызға отырып мен келдім ғой Петропавлға, ол Алматыда қалды. Енді ондай ой болған жоқ. Өйткені бізге ең бірінші ұсыныс түскен кезде Петропавлға барасақ, қазақ театрын ашасыздар деген кезде біздің көкейімізде бірақ қана қуаныш болды. Қазақ театры ашылады. Біз сонда қызмет жасаймыз деген. Онда қаншама жаңағы процентном отношении дейді ғой. Қайсы ұлт көп, қайсы аз деген ондай ой болған жоқ. Бізде бірақ қана ой. Міне биыл 2019 жыл 20 жыл болады екен Петропавлға келгенме. 20 жыл, 99 жыл декабрьде келдік. Сол келген сәттен бастап мен дос таптым, ағайын туыс таптым, ортамды таптым, өзімнің ұжымым бар,
әдемі қала, керемет. Мен біле білсеңіздер, жазда отпускіге барғанда 10 күннен артық шыдай алмаймын Қызылордада. Сосын кеткім келіп тұрады Петропавлға. Класстастарыммен кездесем, ағайын туыстарыммен кездесем, сосын 10 күннен жақындаған кезде уже Петропавлды сағынамын. Яғни бұның өзі үлкен нәрсені айтып тұрған шығар. Ал мен көп өнер жұлдыздары, менің өнердегі эстрада әншілері, кино актерлардың көбісі менің достарым. Мейрамбек Беспаевтан бастап, Тоқтар Серік болсын, Сәкен Майғазиев болсын, кино актерлар болсын, үлкені бар, жасы бар, бәрімен де жақсы қарым-қатынастамын. Доспыз өнерде, аға ініміз. Олар келген сайын, мен Алматыға барған сайын, кездескен сайын көптеген қателесіп жүрген пікірлер туралы мен біраз ойымды айтамын, солтүстік Қазақстан туралы. Сіздер барып, халқын көріңіздер. Қандай ашық жарқын, салт дәстүрі қандай, қазақ ауылдары бар, керемет. Ол біздің ақылдың ақыны Абай атамыз болса, ақынның ақыны Мағжанның туған жері. Елім айлап, жырлап өткен Қожаберген бабамыздың елі. Мынау есілдің қызыл түсті жарқабағын Қызылжар деп атаған Қожаберген бабамыздың әкесі Толыбай сыншының жері. Ғабит Мүсірепов, заңғар жазушы драматургтар, жазушылардың Ғабит Мүсірепов, Сәбит Мұқановтың елі. Мынау жалпы қазақ несінде, қазақ даласында сал серілік деген дәстүр, мынау осы өлкеде ғана, басқа жерлерде сал серілік деген мынау алғашқы дамыған жерлер. Біржан сал, Үкілі Ыбырай, Сегіз сері, Шалақын, барлығы осы елден шыққан. Сондықтан да сондай қасиетті кісілерді айтқан кезде олардың өзі ойланып қалатын кездер болады. Сондықтан да туған жерге деген махаббат қандай болса, менің Қызылжарға деген махаббатым сондай, айырмашылығы жоқ. Мен арқылы менің ағайын туыстарым жақсы көреді. Мен арқылы менің достарым, сыныптастарым жақсы көреді. Мен оларға әр сөйлескен сайын осы елдің жақсылығын, ауа райы болсын, халқы болсын, керемет жақтарын өзім сүйсініп, бөлісіп айтқан жақсы көремін. Біздің жақта деп, ты определись дейді, сен қай жақтысың дейді. Мен айтам, Абылай хан Төле биге келіп бата алған кезде, Төле бидің тарихын білесіздер ғой, тарихта 18 жасында оның жаңағы төре тұқымынан екенін жасыру үшін, қалмақтар біліп қалмас үшін оны жасырып Төле биге жібереді арнайы. Төле бидің жаңағы түйесін бағып жүрген кезде оның атын афишировать етпес үшін Әбілмансұрды оны Сабалақ деп атаған. Сонда Төле би Қожабергенге батасын ал, мен жорыққа шығам деп Әбілмансұр Қожабергеннен бата алуға келеді деген тарихта жерлері бар. Сонда ныспын кім дейді, мен Сабалақпын дейді. Шын атыңды айтпадың ғой балам дейді. Ертең үлкен жорық болады дейді, аңырақай шайқасы ғой. Сонда үлкен жорықта егер жеңіске жетіп жатсаң, шын атыңды естірсіз дейді. Болмаса осы Сабалақ атымен қалайын дейді. Сонда шарыштың басын алып, сол жеңісте үлкен жеңіске жетеді Абылай хан. Сол кезде ең бірінші өзінің атасының Абылайлап атын айтып, шарыштың басын алып, қалмақты Қытайға қуып тығып жеңіске жеткен екен. Сол сияқты жаңағы туған жерің қай жер дегенде Қыр елі дейді. Ол Алматы, мынау Түркістан не жақтар ғой, оңтүстік жақтар. Ал Абылайдың Абылай болған жері Көкшетауда білесіздер, тағы бар. Сондықтан да қазақта сөз бар, елін бөлген екі өлер, жерін бөлген жеке өлер дейді. Сәлеметсіз бе, мен мынандай бір сұрағым бар. Сіз театр актерлерімен басшы ретінде сөйлесесіздер ме, әлде дос ретінде қарым-қатынас жүргізесіздер? Күшті сұрақ. Басшы ретінде сөйлесетін де кездер болады. Басшы ретінде қай кезде, общий жалпы жиналыс болады ғой. Сол кезде сен бастық болып отырасың, олар қызметкерлер болып отырады. Сосын жалпы қызметкерлер шығарып салып, мен актерлармен қалып басқаша сөйлесемін, дос ретінде. Өйткені мен өзім актермын ғой, олардың жан дүниесін түсінемін. Актер деген жалпы бұл бір бағынбайтын, еш нәрсеге, ешқандай бір рамкаға сыймайтын, бір өзін личность санайтын, бір ерке құдайдың бір. Бәрін соған жасап тұру керек, бір бәрі обязан сияқты сол актерға. Сондай халық. Онда енді мен жасырмаймын, өйткені жас кезімізде сол 20-дан асқан кезде көптеген рөлдерді ойнап, оның ішінде басты рөлдерді ойнаған сәттерде
жаңағы жұлдызың жанып кішкене сондай нең өсіп сөйлесуің қиындау болып кісілермен сондай кездер болады. Бірақ енді ол өтпелі кезең. Ал жалпы актерлармен сөйлескенде мен жан дүниесіне кіріп сөйлесуді жақсы көремін. Өйткені олар соны қалап тұрады. Жалпы өнер адамдары солай ғой. Мен ойын әзіл қалжыңмен сөйлесем олармен. Жаңа бір рөлді ойнап, бәрі мақтап айтады, керемет шығардың. Анау жердегі қандай сен? Прям образ деген күшті. Анау нете бастайды, шалқая бастайды. Сосын ақырындап мен әзілмен, ойынмен оны қайтадан орнына түсіремін. Бет шалқайып бара жатқан кезде қайтадан орнына түседі. Сосын бір мысалдармен оны түсіндіремін. Өйткені бұл өнер жолы, жігіттер, қыздар, өнер жолы ол өздігімен өйтіп жатқан жоқ. Анау ішіндегі әлем ғой. Рух дейді. Адам өзінше рухтанады, көңілі көтеріледі. Мақтау айтқан кім жек көреді? Мысалға осы жерде кез келгеніңізді алып, кеше анау физика пәнінен қандай керемет айттың. Прям тамаша, өткенде соны айта алмай тұрған сол тақырыпты. Бүгін анау мұғалімнің алдында қалай сен күшті айттың десе, бірден өзгеріп шығады бала. То есть баланың несі көтеріледі, мәртебесі. Бірақ оны да жаңағы грамотно осылай бола бермейді постоянно. Былай жүрсең, былай болып қалу мүмкін. Сондықтан былай кішкене былай да жүру керек. Өйткені әлі қаншама рөлдер бар сенің ойнайтын. Ол анау былау кедергі жасайды келесі рөлге. Түсе алмай қалады. Сосын біз ойнап айтамыз, образдан шыған болды. Сол сияқты. Ондай нәрселерді сондай ойын күлкімен нетеміз. Ол болып тұрады. Ол да түсінеді, бірден түсіне қояды. Дәрігерлік салада. Өйткені менің бір арманым болды. Дәрігерлік салаға барғым келді. Сол 9-шы сыныпты бітірген кезде. Білмеймін, ол арман қайдан шыққанын. Бір ақ халат киіп, сондай бір кісілерді емдеп жүргім келді. Сосын мен ол арманым енді орындалмай, өзімнің бала кездегі алғашқы махаббатыма, өнеріме қайтып оралғаннан кейін, анау далада сырдың бойында ән айтып, біреулермен сөйлесіп, ешкім жоқ, өзіммен өзім сөйлесіп жүрген мамандыққа келдім мен, актерлық. Сосын мен өсіп келе жатқан қызым айтты, мүмкін сен дәрігер боларсың деді. Менің енді бір орындалмай қалған бір арманым еді. Мен көрсем сол дәрігерлікте көруім мүмкін шығар, өнер адамынан басқа. Театрларда түрлі қойылымдар болады, түрлі тақырыптар қозғалады. Осы дәрігерлікке қатысты қойылымдарда өзіңіз сол дәрігердің рөлін ойнап, өзіңіздің өмірде жүзеге аспаған арманыңызды осы театрдың сахнасында ойнап көріп жүзеге асырған кезіңіз болды ма? Бір пьеса келді жақында маған, Асқар Наймантаев деген сатирик актер, өздеріңіз білесіздер, сол кісінің Меңдуана махаббаты деген. Бір врач кісіні қабылдайды. Сол пьесаны оқып қызып қалдым, сол режиссерға енді ұсыныс тастасам ба деген ойым бар, осы врачтың рөлін ойнайыншы деген. Бірақ ол комедийный ситуация. Ал жалпы дәрігерлік рөлді ойнап көрмеппін. Сіз қазіргі уақытта біздің қаламызда орналасқан Қазақстан драма театрының директоры болып тұрсыз. Сіз осы театрдың өзінде актер ретінде болып жұмыс істеп көрдіңіз бе? Сол 99 жыл келген күннен бастап ең алғашқы ойнаған рөлім Шоқан Уәлихановтың рөлі, Аққан жұлдыз спектаклінде, сосын Қарагөзде Асанның рөлі, Құлыным менің Оралхан Бөкеевтің гитаралық жігіт, ары қарай солай кете береді. Шыңғысхан, Ақбұлты, Таңсықбай, одан кейін Қозы көрпеш спектаклі, Ғабит Мүсірептің Қозы рөлінде, Елімай спектаклінде Абылайдың рөлі, одан да біраз рөлдерді ойнадым 2005-ке дейін. Сосын 2005 жыл көркемдік жетекші болғаннан кейін, көркемдік жетекшілік жұмыс кішкене ауырлау болғаннан кейін, рөлдерді аз ойнай бастадым. Өйткені уақыт жетпеді. Жалпы көркемдік деңгейге қарау керек болды спектакль. Ал енді қазір директор болғаннан кейін мүлде сахнаға жақындай алмай қалдық. Бір өкініштісі. Бір зданияның ішінде отырып, бір 5 метр жердегі сахнаға жету қазір мен үшін өткен жұмыс көп, қағазды жұмыстар бар, басқа да жұмыстар бар. Бірақ енді Алла жазса болашақта бір рөлде көріп қалатын шығарсыздар деп ойлаймын. Өлең әуен деп жатсыз. Сіздің Жұматай Оспановтың Ана мен сәби
өлеңіне ән жазғаныңызды барлығымыз білеміз. Өткенде бізде 2 жұлдыз сайысы да өткен болатын. Сол сайыста сізді де өнер көрсетеді деп күттік, бірақ өкінішке орай жұмыстарыңыздың көп болуына байланысты келе алмапсыз. Бірақ енді тағдыр дейді ғой, сізді тағдыр осы Назарбаевтың сахнасы жібермей тұрған шығар. Енді ол өлеңді орындауға қолқа салудан бұрын, жалпы осы өлеңнің әуенін шығару, жалпы осы сізге шабыт деген сияқты дүниелер, енді ол оңай емес қой. Бір әнге сөз бар, әуенге әуен жаза салу, ол оңай дүние емес. Сондықтан осыны шығару талантын қалай байқадыңыз? Немесе өзіңіз отырғанда жаңа айтып жатсыз, ыңылдап отыра беремін, солай шығады ма? Осыған байланысты айта кетсеңіз. Ол 2-ші курс кезіміз Алматыда Жүргенов академиясының қабырғасында. Жалпы мен оқуға түскенде Казгитик болған. Театр кино өнері институты болды да 2000 жылы академия болып өзгерді. Яғни біз институттың соңғы қабылданған студентімізді академияның 1-ші выпускысымыз. Сонда 2-ші курс 98 жылы жаңа қасымда бүгін кездесуде болу керек болған Нұржан, сосын Жұматай. 3 доспыз, үшеуміз де рақпыз. Үшеуміз де түнге жақынбыз. От, ай, жұлдыз, қияли, сондай бір армандар, адамның қолы жете бермейтін, сондай көп армандайтынбыз. Бір күні 8 январ күні 98 жыл, жаңа жылдың басы, бір Мәншүк деген досымыздың туған күні болатын болды, 11 январ. Қалтамызда ақша жоқ, студентпіз. Қандай сыйлық сыйлаймыз Мәншүкке? Сосын Жұматай айтты, мен енді ақынмын ғой, ол ақын. Жүректен шыққан сөз жүрекке барып қонады, мен бір өлең шығарайын Мәншүкке де. Сосын мен айттым, сен өлеңін шығар, мен музыкасын шығарайын. Музыка шығарып көрмеген мен өмірі. Сосын пианиноға отырып, бір-екі отырып, сол бір мелодия келді. Мелодияны Жұматай тыңдады да, мынау неше буын деді. 15 буын болып шықты. Қазір кеттім деді, ол шығып кетті аудиторияда. Бір кезде жүгіріп келді. Бір шумақ, бір припев. Кімнен айтып көрейікші деді, үшеуміз отырмыз. Түнде біз ол кезде қонатымыз аудиторияда, рұқсат аламыз, деканатқа жазып. Сонда студент тұр ғой, бір нан бар, су бар. Сол аудиторияда түнгі сағат, сол білмеймін, бірлердің кезі ма, екілердің кезі ма, жаңағы өлеңді салып көрді. Мелодияға, әуенге. Өмірге сәби келді ақ періштең қалаға, иіскеп емірене мейірленген туған ана. О, келіп тұр, періште сәби қолын кетті. О, қайта-қайта айтып жатырмыз жаңағы, пісіңіп бара жатыр. Сосын қазір мен тағы бір шумағын шығарам деп, солай тағы шумағын шығар, 2-ші қайырмасын шығар. 2 сағат, 3 сағат ана өлеңді қайта-қайта айтып жатырмыз, үшеуміз мәз, біз бір-бірімізге қараймыз, мынау ән шықты ғой деп. Ал енді тақырыбын не деп қоямыз? Неше түрлі варианттар кетіп жатыр. Туған күн, Мәншүкке арнау, бірдеңе деген, неше түрлі вариант кетіп жатыр да, сосын Жұматай айтты. Мына әннің мәтініне қараңдаршы, мынау ана мен сәбидің арасындағы диалог қой деді. Ана мен сәби деп қояйық. Ана мен сәбидің арасындағы махаббат. Сөйтіп ана мен сәби деп қойып, ертесіне сол досымыздың туған күніне барып, соны алғаш орындап гитарада. Ол қыз көзіне жас алып, біз сол қыздың бір өмірін айтып бергендей болып біз сол. Содан кейін мен деген фестивальде айтылды, одан кейін Нұрлан Албан жас қанатқа айтып шықты. Одан кейін Нұрлан мен Мұрат кезіндегі дуэт ол айтып сөйтіп. Ең соңғы осы былтыр Төреғали осында концертпен келгенде, әкесімен, Төреғалиның әкесі менің туған ағамның кластасы, біз бір ауылда, бір көшеде тұрамыз. Төреғали ол кезде кішкентай бала еді, мен Алматыдан студент болып каникулға келгенде, сол жаңағы Төреғали ағам үйіне барам, әкесі кішкентай бала. Сөйтіп өскен бала ғой. Сосын концерттен кейін міндетті түрде біздің үйге келіп, ас беріп, шай беріп. Сосын папасы айтты, мына балаға сенің әнің бар еді ғой, ана мен сәби. Соны айтып жүрсін, берсейші. Жақсы деп мен телефонның диктофонына жазып бердім гитарамен. Сөйтіп Төреғали, соңғы енді айтып жүрген Төреғали ғой, көптеген топтар айтты бұл әнді. Одан да басқа әндер бар. Сол осылай шықты әннің тарихы. Тамаша. Егер қарсы болмасаңыз, қазір сол ән.
періштең қалаған, иіскеп емірене мейірленген туған анам. Періште сәби қолының, мен үшін бүгін ұлығын, қабылдап ана жылуын өсе бер. Тағдырдың көрме тарлығын, алдыңда нелер бар күнім, мойныңа алып бар жүгін, адам бол. Сәбидің үніменен көктегі күн күлімдеген, ананың үні кетпес құлағыңнан күнімдеген. Ақ сүтін емген ананың, адал бол қалқам қарағым, толмасын жасқа жанарым қарағым. Бақытым сенсің барымда, арайлы аппақ таңымда, айтқанын ұста жадыңда ананың. Адалдықтың ақ жолынан балапаным, деп ана кірпік қақпай атқызатын алатаңын. Періште сәби құлыным, мен үшін бүгін ұлығын, қабылдап ана жылуын өсе бер. Тағдырдың көрме тарлығын, алдыңда нелер бар күнім, мойныңа алып бар жүгін, адам бол. Мойныңа алып бар жүгін, адам бол. Осындай. Енді мен ең алғаш мынау Назарбаев зияткерлік мектебінің бағыты кішкене бөлектеу ғой. Математика, биология деген сияқты күрделі үлкен ғылымға арналған бағыт болғаннан кейін бірінші кезеңде балалар өзінің алған бағытынан бірінші таймауын тілейді. Ал екіншіден бұл өнер жолына арнайы бір осы бастан дайындалды. Керек жоқ, ол өнер адамы, ол іштей өзі бір өз әлемі болады. Сол әлеммен өмір сүреді, фильмдер көреді. Мен сіздерге айтар едім, көбірек поэзия оқыңыздар, өлең. Өлең жалпы керемет. Поэзия адамды түзейді, поэзия адамға рух береді. Менің өзім поэзия оқыған жақсы көрем. Сол поэзияны жақсы меңгеріп, көбірек ізденіп, керемет поэзиялар бар ғой ақындардың. Мұқағали, Мақатай, Мағжан, мынау мысалға Пушкиннің аудармалары бар, Блоктың аудармалары, Есениннің өлеңдері болсын, қай тілде, Лермонтов, Маяковскийдің өлеңдері болсын, керемет қандай жалынды от шашып тұратын өлеңдер оқитын болсаңыздар, сіздерге бір өмірде позитив береді бір жағынан. Екіншіден, сіздерді бір үлкен қуаттандырып жүреді деп ойлаймын. Поэзияға жақын болсаңыздар болады. Әңгімелерді оқып, жаттап, соны өздеріңіздің жаңағы бір достарыңызға айтып беріп, сол әңгімені мысалға керемет әсерде боласыздар. Жалпы мектеппен
бағдарламаны қатар алып жүріп сондай шараларды жасап жүрсеңіздер, өздеріңіз как тренинг ретінде қысқаша әңгімелер, әзіл әңгімелер, жаңа поэзиялар, сондайларды кішкене уақыт бөліп жүрсеңіздер, ертең сол мүмкін актер болам, өнер жолына барам деген кезде алдарыңыздан шыға қояды. Таптайын материал, багаж бастарыңызда. Уильям Шекспирдің Асауға тұсау спектаклінде Петруччо деген өзі бір анау еркек жаңағы асау қызға тұсау салатын, бағындыратын, оған түсіндіретін өмірдің не екенін, махаббаттың не екенін түсіндіретін сол рөлді мен үзіндісін ғана ойнағам студент кезде. Бір өзіміздің сессияда тапсырамыз солай. Қысқы жазғы сессияларда үзінділер тапсырған кезде соның үзіндісін ойнаған болатын. Сол роль менің бір арманым. Ол бір жағынан комедия, үлкен философиялық несі де бар, и оның драмасы да бар, керемет. Жақсы роль мен үшін. Сол әлемдік рольдердің бірі. Енді қазақ дүниесінде армандап жүрген рольдерімнің бірі Оралхан Бөкеевтің Құлыным менімдегі Бозтайлақтың рөлі. Бозтайлақтың тұлпарын Қаражан деген кісі ауылдасы көре алмай ана аттың үлкен жаңа жарыстарға шығады, жүлделі орындарға алып келеді ана ат бәйге. Сонда көре алмай ат жараланып қалады ғой. Сон Қаражан айтады, етке тапсыра сал мына атты дейді. Етке тапсыра салсаңшы. Сонда ана Бозтайлақтың зыриф дейді ғой, жарылатын сәті болады, монолог. Сонда Оралхан Бөкеев жалпы қазақ қоғамының қазақтың мынау ипподромда қалып қалмаса екен дейді. Ипподром деген образды түрде қысқа форматта. Бұл қазақтың кең даласында қолтығын жазып шабатын ат қой дейді. То есть біздің қазақ неге біз осы неде құрсауда қалып? Біз қазір елбасы айтып отыр ғой, бүкіл әлемге жолды ашып жатыр. Сол сияқты сіздер бір сондай образын айтқанда тұлпарсыздар, сұңқарсыздар. Солай тек қана Қазақстанның аясында емес, бүкіл әлемге біз шабуымыз керек, әлемге. Сол мақсаттағы спектакльда сол роль бұл. Сонда Бозтайлақтың монологы бар, сол рольді ойнасам деген екі ролім бар, арманым. Осы театрда мысалы күлкілі қызықты мысалы қатты бір қателіктер болды ма, соны айтып кетсеңіз. Қоз көрпеш баян спектаклінің репетициясы болып жатыр, сонда Жантықтың рөлін ойнайтын Ербол деген партнер, мен ана қодарды ұстап әкелемін ғой, қозы. Міне сіздің жаңа жылқыларыңызды айдап әкелген бірдеңе деген тексттер бар. Сосын Жантық Қарабайға айтады. Қарабайға алдын ала айтып қояды да қозыға айтады. Сосын әуелі қайғыдан, содан кейін қуаныштан Қарабай орнынан қозғала алмай қалыпты. Жүздес иесімен деген сөз бар Жантықтың. Сосын репетицияның кезінде Оразәлі ағамыз шығып кетеді да сыртқа. Өздерің жасаңдар мына картинаны, қазір мен келіп тексерем дейді. Сосын жаңа Ербол деген әуелі қайғыдан, сосын қуаныштан Орекең орнынан қозғала алмай қалыпты. Директорды айтып жатыр да. Орекең орнынан қозғала алмай қалыпты. Жүздес иесі. Ха-ха деп күлеміз. Бір рет екі рет ана жатталып қалған ғой. Сосын Оразәлі ағамыз келді. Орекең деп тұрған Оразәлі ағамыз. Так, где мы остановились? Давайте, ана жерден бастап шығыңдар сахна. Музыка кетті, дан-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 дан. Мен ана қодарда күліп лақтырып жіберем. Сосын Жантық тұрады да. Әуелі қайғыдан, сосын қуаныштан, Орекең туй. Сосын Орекең, что это такое деді. Что такое Орекең деген? Қайда тауып алдыңдар бұны деп. Жоқ, ағай, қазір қайтадан істейікші. Қайтадан бастаңдар деді. Қайтадан жаңа жерден әуелі қуаныштан, одан қайғыдан Орекең. Маған не болды? Маған не болды? Қайта Орекең деп. Маған не болды деп. Біз қырылып жатырмыз күлкіден. Осын. Үшінші рет айтты сол сөзді. Әуелі қайғыдан, сосын қуаныштан деп ана Қарабайға қарап алды да. Қарабай екенін түсінді да, Қарабай дейді. Қарабай орнынан қозғала алмай қалыпты дейді. Деп тұр ғой ішінде. Айттым ау Қарабайым деп. Содан шыққаннан кейін күліп бір сондай ондай нелері көп болды. Жалпы жаңағы Сіз қазір бір этюд көрсете аласыз ба? Қазір бір этюд көрсете алмайтын шығармын. Мен шынымды айтайын, мен жаңа
шынайы қойылған сұраққа шынайы жауап беруге тырысып отырмын. Мен қазір адам кішкене өсе келе бір шындық айтып, оның үстіне сіздер отырған жас балаларсыздар. Мен қазір сіздердің алдарыңызға шығып, мен қазір қатырам жоям десем, ол өтірік болып қалады. Мен сахнаға шықпағаныма 5 жыл болды. Енді қазір сахнаға шықсам, театрда аяқ қолым дірілдейді кәдімгідей. Дірілдеп, анау формадан кетіп қалғаннан кейін актер солай болады. Оған көп дайындық керек. Бірақ мен сол этюдтың орнына бір поэзия оқып берейінші. Жұматай досымның ана туралы бір поэзиясы бар. Ана, сенің есіңде ме өткен күн, тағдырыңның тауқыметін көп көрдің, күдеріңді үзбей бірақ Алладан бергеніңе шүкіршілік деп келдің. Есіңде ме менің бала шақтарым, тобылғыны атқып мініп шапқаным, қайта оралмас сәби шағым екен ғой, ойымда зіл және де жоқ баста мұң. Әппақ нұрға орасын деп келмек күн, түн баласы бесігімді тербеттің. Мені алғаш құндақтаған жөргектің бір ұшына арымды ұра бер жеттім. Анам менің алып терегім, міне осылай өсті сенің бөбегің. Біреулердің шықпаған мен алдына, біреулерден көшілгері келемін дейді. Жалпы депутаттық миссия енді қоғамдық жұмыс қой. Бұл халық пен биліктің арасындағы жалғауыш көпір. Яғни болып жатқан проблемаларды жеткізу, айтып түсіндіру, оның оң шешімін табуға өзінің үлесін қосатын жұмыстардың бірі болғасын. Мен мынау Шалақын ауданының атынан түстім облыстық мәслихатқа. Шалақын ауданы 19 округ дейді. Сол елді мекеннің ауданның атынан түстім. Сонда көптеген мен ауылдарды, бұрында да мен актер болып жүрген кезде гастроль сапармен көп ауылдарды араладық. Біз маған өте жақсы таныс. Қазір де осы депутаттық жұмыспен айына бір рет әр ауылға барып тұруға тырысамын. Мәселе өте көп. Оның барлығы бірден шешімін таба бермейді. Ол мүмкін емес, бірден шешіліп кетеді деген сөз, ол бір ертек сияқты болып көрінеді. Бірақ сонымен қатар шешіліп жатқан мәселелер де бар. Мысалға айтатын болсақ, біз үлкен ұсыныс жасадық, мынау колледж, өзіміздің өнер колледжіне Ермек Серкебаевтың атын беру туралы ұсыныс жібердік. Ол үлкен біз жаңағы сессияны, 19-шы сессияны өткізіп, сол сессияны мен өзім жүргіздім. Қол қойылды, қоғам, депутаттардан анау үлкен аномастикалық неден, облыстық неден өтті, отырыстан республикалық аномастикалық комиссияға жіберілді. Қазір шешім күтілуде. Бірінші мәселе. Екінші мәселе мынау облыстық филармонияға Ақан серінің атын беру туралы. Ақан серінің атын беру туралы біз отырыс жасадық, сауалнама жібердік. Сонымен қатар жаңағы мәдениет үйлері облыстағы жыл сайынғы мынау театрларға, мәдениет ошақтарына бөлетін жаңағы постановочный дейміз, қойылымдарға, концерттерге бөлінетін жаңағы қаржыны кішкене көбейту, өйткені бір орында тұрмау керек. Сондай сұрақтармен айналысып жатамыз, соған атсалысамыз. Енді керемет бір қатты бір үлес қостым деп айта алмаймын, бірақ сондай мәселелердің арасында атсалысып жүргеніміз бар. Бәрекелді. Енді бүгін жалпы өте мазмұнды, сондай әңгіме, әрі көңілді болды деп айтуға болады. Осындай енді бүгінгі нарықтық заманда әр секундымыз санаулы болғандықтан осындай алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге үлкен рахметімізді білдіреміз, алғысымызды білдіреміз. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектебінің және оқушыларының атынан. Енді мынау жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дейсіз. Бүгін барынша шыншыл болғаныңызға өте көп рахмет. Жалпы сіздің өнер жолында жүрген атмосфераңызды бізге бере алдыңыз, және біз ол атмосфераны өзіміздің жүрегіміздің елегінен өткізе алдық деп есептеймін. Сондай бір әсерлі кездесу болды. Сол үшін тағы бір қол шапалақтап қойсаңыздар артық болмайды. Енді жүректен
шыққан сөз жүрекке жетсе, біздің қолымыздан жасалған осындай өнер туындысы сіздің де жүрегіңізден, сіздің де көңіліңізден бір керемет өзінің орнын тебеді деген үміттеміз. Сондықтан осындай оқушыларымыздың дайындаған сый сияпатын қабыл алыңыз. Естелікке. Рахмет. Керемет, мынау дүниені жасаған оқушы мен үлкен ризашылығымды білдіреді. Көп рахмет, мынау керемет туынды, абстракциялық туынды деп айтуға болады. Бұның ішінде үлкен мән бар. Енді біздің театрымыздың мұражайынан өте ойып тұрып орын алады деп ойлаймын осыны. Көп рахмет сізге. Енді құрметті оқушылар